Саламатсыздар ма? Мен Бегешова Ұлжан Нұғманқызы, Қазақстан елінен келіп отырған дизайнермін. Бүгін біздер халықаралық түркі сән өнері 2023 алғашқы ұйымдастырылған фестивальға қатысып отырмын. Бұл фестивальде 13 елден келді. Ол Өзбекстан, Якутия, Моңғолстан, Япония, Қырғызстан қатысып отыр. Бұл фестивальда өзімнің стенд топтамасына келдім. Ол топтамада біздің қазақ халқының өнері, қазақ халқының орнаменті, қазақ халқының үлгілеу пішіндері, соның бәрін қолданып, осы қазақ түркі еліне паш етіп көрсеттім. Бұл біздің Қазақстан мен түркі елінің ортасындағы ынтымақтастықты нығайту мақсатында және ұлттық құндылықтарымызды нығайту мақсатында елдермен, дизайнерлермен танысу, шеберлермен танысу мақсатында жасалған бұл фестивальге өте қуаныштымын. Осындай әрбір елдерден өнерге қатысты шеберлер, киім дизайнерлері бәрі қатысып, өздерінің шеберліктерін бір-бірлеріне көрсетіп, шеберліктерін сыныптарын өткізіп, лекция дәрістеріне қатысып, өзімнің шығармашылық деңгейімді көтердім деп санаймын. Компания Ювелир Шамар Дизайн, которая продлится 3 дня. Примут участие художники из Турции, Казахстана, Azerbaycan'la, Bizim böyle bir uluslararası Türk halkının farklı cumhuriyetinin değerli başkonsolosum, Ticaret Sanayi Odamızın kıymetli meclis başkanı, yöneticileri, sivil toplum örgütleri. Осы жерде Чагаш, Казахстан, ПСВ, Өзал, Кефат, тәсірімі дүрімінің анализі дәрісін оқыды. Шара аясында қолөнер шеберлері, кәсіби суретшілер арасында мәдени құндылықтарды насихаттап, креативті көрме ұйымдастырылды. Бабаларымыздың бізге қалдырған құнды мұрасын әлемдік деңгейде дәріптеп, төл тарихымызды 4 құрлыққа таныту, еліміздің индустриясын дамытуда өзара тәжірибе алмастырып, ауқымды халықаралық фестиваль өтуде. Шарада өзекті мәселелерді қозғап, ой саларлық идеялармен бөлістім. Вот так вот клей наносите и прикладываете, и немножко ждем, хорошо? А в это время вы готовите нитку с иголкой. Работаем с мононитью, это по-простому леска, да? И смотрите, она у нас ковыряется вот так вот, да? И чтобы она была прямой, мы ее немножко вот так вот выпрямляем. И она становится вот так вот прямая, как нитка. Хорошо? Работаем двойной ниткой. Если у вас будут проблемы, да, не сможете видеть нитку полную, зовите меня, я вам помогу. Девочки, закручиваю тогда. Хорошо? Вот эта нитка идет двойная. И просто так вот поднятый. Көрме өте ұнады. Барлық шығармашылық туындыларды тамашалап шықтым. Diyoruz.
Media, MT Group, Alimit Transfer, Golden Eye Jewelry, Agentus Property, Almada Cafe, Çorbacıoğulları, Ses Design, Konal Kuaför, İdilbiri Koleji, İlene Invest, Klas Atel Group, Alanya Go, Çözbari, Oğulları. Yeni Bilim Koleji, Rahmetinizi aytamiz. Morden ve Glass Group Otelleri sponsorları. Является основателем и создателем объемных якутских украшений. Güzel Türk modelleri mening to'plamamda kiyib dayın turgan kezlerim. Kızlar ötçe acemi. Toplamda 21 madalya sahibi tasarım alanında. Қазақстан этнодизайнер одағының мүшесі Ұлжан Бегишева степ Гуин топтамасымен алдарында өнер көрсетеді. Ұлжан Бегишева, Қазақстан. Kazakistan'dan Urjan Bekeşova.
түркі сәндесі мен өнер фестивалінде Қазақстаннан келген дизайнерлермен таныстым. Олар ұлттық киімнің заманауи үлгілерін тігіп, түркі еліне паш етті. Японии, Великобритании и Франции. Более 11 миллионов человек проживает в турков с готовностью встало под знамена Чингисхана. Позже они стали частью Османской империи, в которой произошло активное ассимилирование тюркского народа. Вообще, если мы свяжем с вашей психологией, то можно сказать, что костюм – это отражение темперамента народа. Да, горные огни, но киргизы, они более спокойные, более смиренные, более, как сказать, То есть, когда они более эмоциональные? Да, давайте сравним, например, какой костюм, ну да.
Bütün Türk dünyası burada. Teşekkür ederiz. Evet, güzel bir eserimizle devam edelim. Teşekkür ederiz. Bravo. Kutluktayımız. Nişat Hanım size çok teşekkür ediyorum katıldığınız için ve konferans için. Çok teşekkürlerim. Şimdi de sanatçılarımıza teşekkür belgelerini takdim edeceğiz. Albina Vaniyeva'yı sahneye davet